кәсіпкерлікті қолдап, шағын және орта кәсіпті дамыту, бәсекеге барынша қабілетті елдердің қатарына енуге бет алған Қазақстан үшін өзекті мәселелердің бірі болып табылады. Өркениетті елдердің барлығы дерлік өздерінің әлеуметтік-экономикалық мәселелерін шешуде шағын және орта кәсіпкерлік нысандарына арқа сүйейді. Осы ретте үкімет тарапынан қолға алынған жүйелі жұмыстардың бірі 1000 орын көше саудасы жобасы. Аталған бағдарламаға өтініш беру 19 ақпанға дейін жалғасады. Жобаның мақсаты бұл енді мынау жабайы саудадан құтылу, мына Астана қаласында бірінші қойылып отырған талап. Екінші мынау жаңа көше саудасын бір реттік тәртіпке келтіріп, жаңағы бұл салық тарапынан болса да санитарлық нормаларға сәйкес те бүкілін бәрін жаңағы бір жүйеге келтіріп, оның ары қарай жаңа кәсіпкерлерге де қолайлы жағдай жасау. Жобаның бастау алғанына биыл 3-ші жыл. Осы уақыт аралығында мыңдаған нақты келісімшарттар жасалған. Сондай-ақ бағдарламаның нәтижесі деп заманауи талапқа сәйкес келетін сауда орындарының еселеп артуын да жатқызуға болады. Өз ісін енді бастап келе жатқан кәсіпкерлерге ыңғайлы болу үшін мемлекет жер учаскесін үміткерлердің талабы бойынша қалаған жерінен беруге дайын. Мен осы проектіге қатысқалы бері өзім таңғалам. Жаңағы баяғыдағыдай біреуге неғылып, ондай ешқандай біреулер ойлайды, көп сайтады, қанша бердіңіз деп жаңағы. Онда ештеңе жоқ, барлығы міне шын. Мен жаздым, олар өтінішіме қол қойды. Одан кейін жаңағы не бойынша жаңағы этап бойынша олар өздері звонда отырады. Жер аумағын бөлу бойынша байқауға заңнамалық тәртіп енгізілген. Жобаға салық және өзге де міндетті төлемдер бойынша қарызы жоқ жеке кәсіпкерлер мен заңды тұлғалар қатысады. Өтініштердің қабылдануы жөніндегі ақпаратты smartastana.kz сайтынан алуға болады. Сонымен қатар сайтта жер учаскелерінің толық тізімі жарияланады. Қатысу талабына сәйкес мына хабарландыруда біз нақты көрсетіп қоямыз. 50 айлық есептік көрсеткіш. Ол бүгінгі таңда 120 мың 250 мың теңге, 250 теңге. Сол соманың ішінде бүкіл жерге керекті рәсімдердің бәрі сонымен жүреді. Біз оны мынау өзіміздің тарапымыздан бүкіл құжаттардың бәрін рәсімдеп, жаңағы дайындап шығарған жер учаскелері, ол дайын учаск деуге болады. Шағын және орта кәсіп ел экономикасының іргетасы. Тамшыдан тама-тама дария болады. Жолға қойылған жобалардан жағымды жаңалықтар күтеміз.